Сәлеметсіздер ме? Арал индустриялық-техникалық колледжі физика пәнінің оқытушысы Бердімұратова Гаухар Найзабайқызы. Бүгінгі сабақтың тақырыбы электромагниттік толқындар. Бүгінгі сабақта біз электромагниттік толқындар туралы түсінікті қарастырамыз. Электродинамика электромагниттік құбылыстарды зерттейтін ғылым. Оның барлық заңдылықтары Джеймс Максвелл теориясына негізделген. Джеймс Максвелл электромагниттік индукция құбылысын келесідей түсіндірді. Бірінші, кез келген айнымалы магнит өрісі айналадағы кеңістікте күш сызықтары тұйық болатын құйынды электр өрісін тудырады. Екінші, уақытқа байланысты өзгеріп тұратын электр өрісі айналадағы кеңістікте айнымалы магнит өрісін тудырады. Бірін-бірі тудыратындай магнит өрісі мен электр өрісі бір-бірімен ажырамастай байланысқан, және олар біртұтас электромагниттік өріс болып табылады. Кеңістікте таралып жатқан электромагниттік өріс электромагниттік толқын деп аталады. Және электромагниттік толқынның біз толқын ұзындығын, толқынның таралу жылдамдығын, толқынның периодын анықтай аламыз. Формулаға назар аударатын болсақ, барлық электромагниттік толқын жарық жылдамдығымен таралады. С тең болады лямбда бөлінген Т. Бұл жердегі Т электромагниттік толқынның тербеліс периоды. Т тең болады 1 бөлінген нью. Бірінші формуланы пайдалана отырып, біз электромагниттік толқынның ұзындығын таба аламыз. Лямбда тең болады С көбейтілген Т, немесе лямбда тең болады С бөлінген нью. Бұл жерде лямбда электромагниттік толқынның ұзындығы, өлшем бірлігі 1 метр. С дегеніміз электромагниттік толқынның таралу жылдамдығы, өлшем бірлігі 1 метр бөлінген секунд. Нью электромагниттік толқынның тербеліс жиілігі, өлшем бірлігі герц. Т электромагниттік толқынның тербеліс периоды 1 секундқа тең. Осындай электромагниттік толқын өзінің толқын ұзындығымен және оның толқын жиілігінің әртүрлі болуына байланысты бірнеше диапазондарға бөлінеді. Қазір сіздер видеода осы электромагниттік толқынның шкаласымен танысасыздар. 9 ғасырдың соңында жарықтың электромагнитті толқын екендігі анықталды. Электромагнитті толқындардың бар екендігінің түпкілікті дәлелденуі радио толқындарының ашылуымен байланысты. Бірте-бірте өзге де электромагнитті толқындардың бар екендігі анықталды. Толқын ұзындығының өсу ретімен толқындар инфрақызыл, микротолқындар және радио толқындар болып орналасады. Ал толқын ұзындығы қысқа толқындар, ультракүлгін, рентген және гамма сәулелері. Электромагнитті толқындар өте кең, 1000 метрден миллиметрдің миллиардтан бір бөлігіне дейінгі диапазонға ие. Бұл орасан зор айырмашылықтарға қарамастан, нақты бір диапазондардағы толқындардың табиғаты бір-біріне ұқсас. Ал вакуумдағы таралу жылдамдықтары толқын ұзындықтарына тәуелді болмайды. Олардың арасындағы бірден-бір айырмашылық жиілік пен толқын ұзындықтарында. Аталған факторлар электромагнитті толқындарды диапазондарға бөлуге себеп болды. Диапазондар шекаралары нақты белгіленбеген және кей кездері бір-біріне сәйкес келуі мүмкін. Мысалы, барлық жағынан өзара ұқсас толқындар рентген түтікшесінен немесе атомдық реакция кезінде алынуы мүмкін. Яғни видеодан көріп отырғанымыздай электромагниттік толқын шкаласының басым көпшілігі радио толқындар. Радио толқындарға тоқталатын болсақ, толқынның таралу ұзындығы 1 миллиметрден бірнеше километрге дейінгі аралықты қамтиды. Радио және телехабарларда, радиобайланыста, радиолокация мен радионавигацияда қолданылады. Радио толқын көзі ретінде электромагниттік тербелістер генераторлары пайдаланылады. Толқынның жиілігі 30 кГц-тен 3000 ГГц аралығында болады. Ең алғаш осындай толқындарды Никола Тесла өз тәжірибесінде кеңістікте таратты, және ол таралуын эфир деп атады. Бірақ бұл эфир деген ұғым дұрыс емес ұғым болып анықталды.
Тек қана Поповтың тәжірибесінен кейін ғана кеңістікте таралатын радио толқындар электромагниттік толқындар болып анықталды. Сонымен қатар радио толқындар өзінің толқын ұзындығына байланысты бірнеше диапазонға бөлінеді. Атап айтатын болсақ, аса ұзын толқын 100-ден 10 километрге дейін, ұзын толқын 10-нан 1 километрге дейін, орташа толқын 1000-нан 100 метрге дейін, қысқа толқын 100-ден 10 метрге дейін, ультрақысқа толқындар метрлік 10-нан 1 метрге дейін, ультрақысқа толқындар дециметрлік 10-нан 1 дециметрге дейін, ультрақысқа толқындар сантиметрлік 10-нан 1 сантиметрге дейін, ал ультрақысқа толқындар миллиметрлік 10-нан 1 миллиметрге дейін. Электромагниттік толқындар техникада, тұрмыста, медицинада қолданылады, және оның пайдасы мен зиянына тоқталып өтейік. Электромагниттік толқынның техникадағы пайдасы телекоммуникацияда, радиобайланыста, транспортта, ғарыш әлемінде, ал зияны ұялы байланыс антенналарының электромагниттік толқындары бал араларын азайтуда. Жоғары кернеулі электр таратқыш адам ағзасына өте зиян. Тұрмыста пайдасы ұялы телефондар, радиотелефон, құлаққап, компьютер, теледидар, қысқа толқынды пеш, шаш кептіргіштер. Ал зияны ұялы телефонды ұзақ пайдалану бас ауруын жиілетіп, миға әсер етеді. Және найзағай болғанда телефонды пайдалануға болмайды. Қысқа толқынды пеште пайдаланылған тамақ жоғары жиілікті айналғандықтан тамақтың молекулалық структурасы өзгеріп, адам ағзасына қанның гемоглобині төмендеп, холестерині жоғарылайды. Медицинадағы пайдасы ультрадыбыстық зерттеулерде, рентген аппараттарында лазерлік сәулелер кварц. Ал зиянына келетін болсақ, рентген сәулелерін жиі пайдалануға болмайды. Кварц сәулелері бар бөлмеде адамның терісіне зиян. Осымен сабағымызды қорытындылай келе, бүгін біз электромагниттік толқындар туралы қарастырдық. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.